Пусть в стране миллионеров станет больше. Ерканат, сөз сенде. Рахмет, Наталья. Амансыздар ма, арнамызға келіп түскен жұртты алаңдатқан ақпараттар аз емес. Алда көретіндеріңіз. Тағда қорқынышты төбелес, тағда мектеп оқушылары. Елдің ертеңі осылар ма? Оқушылар неге қатыге зарсыз жабай боп беткен? Шахонның інісімін дегендерді қандай жаза күтіп тұр? Өзі сау, әрі жап жасананы бала сүйу бақытынан айырған кем? Ең бірінші несін дұрыс тазаламаған дед. Жатырды дұрыс. Босана салып есінен таңған әйелге дәргерлер не істеп тастаған? Ертесіне температурам шықты. Ол да ақын білмей. Сұмдық жағдай. Сіз бен біз сүйіп ішетін үндістандық шайдың құрамынан не табылды? Сондықтан көбінесе сенуге болмайды. Қазақстандағы халал өнімнің бәрі харам ба? Шұжықтарда доңыздың дыны қасы бар деп шошып жүргенде тағы не анықталды? Шошқаның қалдық еттері бәрі болат сөзеді. Келінді өлтірген кім? Гүлнұр өзін өлтірт дегенге туыстары неге сенбейді? Бізге айтпай, банағы тірліктің бәрін жауып тастаған. Бүкіл елдің жағасын ұстатқан қылмыстық іс қалайша тоқтатылды. Туыстары қаза болған келінді қайтадан қабірден қазып алмақ па? Мектептің ауласында ашық тұрған трансформатордың кесірінен екі қолсыз қалған оқушының анасы халыққа не айтқысы келеді? Кінәлін тапсын деп бердім ойыны, бастап келатқанымыз. Қолынан айырылған бала барда кінәлілер неге жоқ? Тағы да әлім жеттік. Бұл жолда оқушылар. Бүгін мектептердің бірінде бір топ баланың жаңадан келген оқушыны аяусыз тепкілеп жатқан видеосы таралып, қызу талқыға түсіп жатыр. Қашан, қай жерде түсірілген белгісіз бейне жазбада алдымен өзін шахонның інісімін деген баланың аяусыз ұрғаны көрінеді. Содан кейін қасындағы достар жабылып тепкілей бастады. Видеоны әлеуметтік желіге салғандар тағы да Түркістан деп жазып. Өйткені кеше ғана Түркістанда бір топ баланың өзге оқушыны аяусыз тепкілегені бейне жазбасы қызу талқыланып, тіпті Ішкі істер министрлігі араласқан еді. Алайда Түркістан білім бөлімінің өкілдері бірден бұл біздің мектептерде түсірілмеген деп отыр. Мектептердегі күзет, ондаған мұғалімдер мұндай сорақылықты қалай байқамай қалады? Мемлекет берген тегін білімді бағаламай, ойына келген істеп жүрген оқушыларды заңда көрсетілген ең қатаң баптармен жазалайтын уақыт келген секілді. Өйткені бірінен кейін бірі қайталанып жатқан мектептердегі төбелестер соны талап етіп отырғандай. Биылғы жастар жылында тым болмаса мектептегі осы бір оспадарсыз олқылықты жөндеп алсақ жөн болар еді. Ал Ақтөбеде мектептің ауласындағы трансформаторға түсіп, екі қолынан айырылып қалған бала оқуынан қалмай білім алып жүр. Алайда тоққа түскен Дамир Фаткулиннің оқиғасына ешкімде кінәлі болмай шықты. Шалқар аудандық сотында қаралған қылмыстық істе баланың өмір бойы мүгедек болып қалуына айтты деп істі болғандар ақталып шықты. Десе де Дамирдің анасы аудандық сотта мұндай шешіммен келіспейді. Сөзінше, ұлын мүгедек қылған кінәлілердің жазаланбауы әділетсіздік. Енді ол істің аққарасын қайта анықтап, шындыққа қол жеткізу үшін облыстық сотқа арызданбақшы. Мектеп ауласында тұрған ашық трансформаторға кіріп, 10,000 вольтты тоққа үйген Дамир Фаткулиннің анасы соттың шығарған шешімімен үзілді кесілді келіспеймін дейді. Қол аяғы сау ойын баласының бір мезетте екі қолынан бірдей айырылып, мүгедек болып қалуына кінәлілер Шалқар аудандық білім бөлімі мен электр жүйесі мекемесі деп санайды. Өйткені 10,000 вольтты трансформатор мектептің ауласында көп жылдан бері ашық қараусыз тұрғанын айтады. Алайда істі қараған Шалқар аудандық соты білдей мекемелерді жауапқа тартудың орнына мектеп директорының шаруашылық жөніндегі орынбасары мен электриктен ғана жауап алды дейді. Гүлмира Фаткулина қылмыстық істің тергелуінде де шикілік көптеп отыр. Кінәлін тапсын деп бердім ойыны, бастап келатқанымды солғы. Электросетті кінәлядым, өзімді сезімі со, электросет бар, районы бар, бәрі қатысты ол соған. Мынақтан келді, завхоз бен электрикті тығы жіберді, мынақта тергеуші келді оны. Оқыс оқиға қатысты қозғалған қылмыстық іс қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін тауарларды шығару немесе сату, жұмыстарды орындау не қызмет көрсету бабы бойынша тергеліп, сотқа жолданған, алайда еш қызметкерді кінәлі деп таппады.
Шалқар аудандық сотының 2019 жылдың 18 қаңтарында үкімімен Шоханова және Исатаев Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 306 бабының 1-ші бөлігімен кінәсіз деп танылып, олардың әрекетінде қылмыстық теріс қылық құрамының болмауына байланысты ақталды. Соттың бұл үкімімен келіспеймін деген Дамирдің анасы енді облыстық сотқа қайта арызданбақшы. Ал қазір тоққа құйып, екі қолынан бірдей айырылған Дамир үйінде жазалмаса да мектептегі сабағына қатысып жүр дейді анасы. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы. Түркістан облысында 22 жастағы әйел дәрігерлердің кесірінен келешекте ұрпақ сүю бақытынан айрылдым дейді. Айтуынша тұңғышылын кесіртілгімен өмірге келгеннен кейін жағдай күрт нашарлаған. Ақыры есінен танып қалған әйелдің туыстарына шұғыл түрде жасалған екінші ота кезінде Гүлчехра Тұрсынқұлованың жатырын алуға рұқсат беруге тура келіпті. Ал жас ананың жақындар бұған о баста кесіртілігін дұрыс жасамаған перзентхана меңгерушісі кінәлі деп отыр. Гүлчехра Тұрсынқұлова перзентханаға 1996 жылы күні жеткізіліпті. Бір тәуліктен соң жүкті әйелге кесіртілігімен ота жасалып, олын аман босандырып алады. Бірақ отадан соң жас ананың жағдайы күрт төмендеген көрінеді. 27-сінде кесір бақылды. Ертесіне температурам шықты. Болды ақын, білмеймін. Содан бері бір ай өтсе де қазір келіншек ауруханада жатыр. Перзентхананың меңгерушісі босандыру кезінде операцияны атүсті жасады дейді туыстары. Сол салғырттықтың салдарынан Гүлчехраны аман алып қалу үшін тағы бір ота істеп, жатырын алдырып тастауға тура келді деп отыр. Ең бірінші несін дұрыс тазаламаған деді. Жатырды дұрыс Шымкенттегі ОКБ-дағы дәрігерлер сөйтіп айтты. Қазір жас ананың босанған баласының жағдайы жақсы дейді дәрігерлер. Ал келіншектің кенеттен денсаулығы неліктен нашарлағанын арнайы комиссия анықтап жатқанын айтады ақ халаттылар. Кішінің ауырғаны күшейіп температура шыққаннан кейін облыстан специалистер шақырылып, мамандар олар тексеріп көріп облысқа алып кетті. Енді ояқты жағдайы жақсарып, бәрі қалпына келгеннен кейін бізге өткізіп, қазір жарасын емдеп жатырмыз. Бұл жағдай бойынша Түркістан облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандары қызметтік тексеру жүргізіп жатыр екен. Оның қорытындысы қашан шығары әзірге белгісіз. Ал қазір ота жасаған перзентхана меңгерушісі қызметінен шеттетілді дейді аурухана басшылығы. Мақсат Жақсыбайұлы, Виталий Зайнтинов, Информбюро, Түркістан облысы. Бүгін 84 жасқа қараған шағында белгілі ақын, балалар әдебиетінің көрнекті өкілі Оразақын Асқар дүниеден озды. Ақын Мұқағали Мақатаевтың еңбектерін жинап, әдебиеттің өркендеуінде үлкен үлес қосқан еді. Марқұммен қоштасу ертең 25 қаңтар күні сағат 10-да Қазақстан жазушылар одағында өтеді. Халал белгісімен таңбаланып шығатын тағам түрлеріне елдің бас санитар дәрігерінің өзі үлкен күдікпен қарайды. Бекшин Мырзаның айтуынша өткен жылы сауда сөрелерінен 22 мың тонна азық түлігі алынып тасталған. Консервіленген өнімдермен шұжықтан шошқа дыныққасы табылса, сүт, тауық ет өнімдерінен антибиотик қалдықтарының бар екені белгілі болды. Тіпті еттің құрамында гормон түрлері кездесуі мүмкін деп шағасын ұстап отыр. Енді жаппай тексерісті қолға алып, жосықсыз кәсіпкерлердің тізімін құрап әлек. Шошқаның қалдық еттері бәрібір болады сол жерде. Сондықтан біз зерттеп отқан біздің нәтижелеріміз 90% ол шетелден келіп жатқан шұжықтар. Әрине, халал деген ол қазір бұндай реттеу заңы жоқ, сондықтан көбінесе сенуге болмайды. Ал техникалық регламент талаптарына сай емес тауар түрлерінің 34% өзімізде өндірілетін отандық өнімдер. Қалған 66% шетелден келетін тауарлар. Көбінде таңбалау, пайдалану және сақтау мерзімі қоспалар туралы ақпарат белгіленбейді екен. Бірақ Жандарбек Бекшин қауіпті тауарлар тұтынушылардың үстеліне жеткен жоқ деп сабырға шақырып отыр. Сондай-ақ ел сүйіп ішетін Үндістаннан жеткен кейбір шай түрлерінде синтетикалық бояулар анықталып, сақтауға шектеу қойылыпты. Әуежайлар мен мейрамханаларда темекі шегуге тыйым салу туризмге кере әсер етпейді. Керісінше салауатты өмір салтын ұстанатындар ағылмақ. Қоғамдық орындардағы темекі шегуге арналған бөлмелерді жауып тастау туралы бастамаға қатысты. Денсаулық сақтау министрінің орынбасары Олжас Әбішев осындай түсініктеме беріп отыр.
Денсаулық сақтау кодексін дайындаушылар бірқатар елдегі халықаралық әуежайларда осындай тәжірибе бар екенін алға тартты. Ал қоғамдық орын деген ұғымға қатысты заңда нақты анықтаманың жоқ екенін кейбір заңгерлер талқылаған еді. Олардың айтуынша, бұл нормаға сүйенсек көшеде темекі шегу де заңсыз болып саналуы тиіс. Денсаулық сақтау министрінің орынбасары осы ұсыныстарды ескереміз деп отыр. Жамбыл облысында туыстары қызымыз енесінің қолынан қаза тапты деген Гүлнұр Тұрдалының ісі дауға ұласатын түрі бар. Марқұмның жақындары жас келінді енесімен қайын сіңілісі пышақтап өлтіргендеріне сенімді. Алайда сотқа жетпей тергеу істі суицид деп тоқтатты. Жәбірленуші тарап енді марқұмның мәйітін қайта қазып тәуелсіз сараптама жүргізуді талап етіп отыр. Гүлнұр Тұрдалы суицидтен қайтыс болды деп шешкен тергеу тобының қорытындысына марқұмның жақындары келіспейді. Тіпті әлдеқашан қысқартылып кеткен істі ешкім құлағдар да етпеді деп өкпелі. Банағы тірліктің бәрін жауып тастаған, бізге ешқандай хабар бермеген ғой. Бұл енді өзіне өзіне қол жұмсау мүмкін емес. Бұл жап жас қыз, бұның қайын сіңлісі бар, күйеуі бар, енесі бар, осы үшеуінен көріп отыр. Естіген жанды естен тандырар оқиға 4 ай бұрын Жамбыл ауданында болған еді. Енесі тұрмыс құрғанына жыл толмаған жас келіннің дастархан басынан тұрып, түпкі бөлмеге кіріп кеткенін айтқан. Ізінен барғанда қансырап жатқанын бірақ көрдім дейді. Бірақ бір күн бұрын ғана төркіндеп келген қызының ертесі қазасын естіген жақындары бұған құдағиын айыптаған еді. Жұмбақ өлімнің құпиясы ашылмады деген жақындары сараптама ат үсті жасалғанына сенімді. Арнайы мамандарға жүгініп, тексеріс барысында біраз кемшіліктердің барын анықтадық дейді. Во всех 9 пунктах. 4 сараптама қорытындысының 9 пункты бойынша қателіктер бар. Гистологиялық тексеру жүргізбеген, оқиға орнында түсініктеме алмаған. Тіпті Тұрдалының киімін тексеру де назарға алынбаған. Оған зорлық-зомбылық көрсетілді ме, ол жағы да анық емес. Тергеушілер күдікті жақпен ауыз жаласуы мүмкін деген марқұмның туыстары прокуратураға шағым түсірген. 21 желтоқсанда Жамбыл ауданы прокуратурасының шешімі бойынша іс қайта қозғалып, қосымша тергеу шаралары жүргізілді. Олар тек бастапқы нұсқасын қарап, сол расталған болатын. Сондықтан 28 желтоқсанда Қазақстан Республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің 35 бабының 1 бөлімінің 2 тармағына сәйкес өндірістен қысқартылды. Ал әділдікке жетпей қоймаймыз деген жәбірленуші жақ тағы қосымша тергеуді талап етіп отыр. Ауыр болса да амалсыз мәйітке эксгумация жасауға да келісім берген. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информ бюро, Жамбыл облысы. Танымал заңгер Айман Омарова нөмірі 4-ші Алматы клиникалық ауруханасының бюджетінен ұрланған 300 миллион теңгеге жуық соманы қолды етті деген айыппен сотталып, 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылған мекеменің есепшісін жақтап, бүгін баспасөз мәслихатын өткізді. Аталмыш іс бойынша аурухананың 3-1 қызметкері сотталған екен. Алайда аурухананың бұрынғы бас дәрігері іске куәгер ретінде ғана қатысқан көрінеді. Почему к уголовной ответственности не привлечен главный врач? Неге бас дәрігер қылмыстық жауапкершілікке тартылмаған? Бұл әйелдер басшылық қызмет атқармай, мысалы Қасымбаева соншама ақшаны жымқырды. Ал бұл кезде бас дәрігер Сейдіманов көкке қарап отыр дегенге сіздер сенесіздер ме? Мүмкін бұл істе қандай да бір келісім болған шығар. Заңгердің сөзінше оның қорғаушысы бас дәрігердің нұсқауын орындап отырған аурухананың бұрынғы басшысы бұл ақша мекеменің жағдайын жақсартуға жұмсалып жатқанын айтқан. Омарованың айтуынша бұл іс бойынша ешқандай сараптама өткізілмеген. Ал Сейдіманов тергеу малдары басталмай жатып күдіктілер тізімінен алынып тасталған. Екінші тараптың заңгерлері ұзақ уақыт бойы жалғасып келе жатқан бұл қылмыстың беті бас дәрігердің құзырлы мекемелерге жазған арызынан кейін ғана ашылғанын айтуда. Оның сөзінше Сейдіманов есепшілерін бірден жұмыстан шығармай қаражаттың бір бөлігін аурухана қаражаттың бір бөлігін аурухана үлесіне қайта өндіріп алуға да себепші болған. Ол сөздер, бұл сөздер неге осы істі мысалы үшін ақша ауруында ол Сейдіманов өзі тапқан ақпаратты аудандық прокуратураға тапсырған. Көкшетауда жылқы терісі керексіз болып жер-жерде үйіліп жатыр. Өйткені терінің бағасы соңғы жылдары күрт төмендеп кеткендіктен далаға лақтыруға мәжбүрміз дейді тұрғындар. Ал кәсіпкерлер мұны тері өңдейтін көрші мемлекеттегі сұраныстың азаюымен түсіндіріп отыр.
Көкшетаулық Ержан Әубәкіріп жылқы өсірумен айналысады. Соғым науқанында мал сойып етін сата терісін қаладағы қабылдау орындарына апаратын. Алайда соңғы жылдары бағаның тым төмендеп кетуіне байланысты тері қажеттілігі жоғалды дейді. Қалаға апарсаң арзан 300-200-ге аламыз дейді, әрі кетсе 500-ге аламыз дейді оптым. Осыдан 2 жыл бұрын жылқы терісінің бағасы 12 мыңға дейін барған. Қазір Көкшетау қаласы бойынша бір терінің бағасы небәрі 300 теңгенің шамасында. Енді 300 теңге 500 теңге деген ұят қой. Қазір 300 теңгеге не аласыз? Үш бүлкен аның әрін келеді. Көкшетауда жалпы тері қабылдайтын 4 кәсіпорын бар. Олардың барлығы теріні Қытайға жібереді. Кәсіпкер Аллаберген Азатханның айтуынша, тері бағасының күрт төмендеуі Қытайдағы сұраныстың азаюына байланысты. Біз өзіміз өткізген кезінде де соның ішінен 30% бірақ болып шығып кетеді мысалы. Кәсіпкердің айтуынша, киім-кешекке деген сапаның артуына байланысты Қытайда жылқы терісін қабылдау біршама азайған. Сондықтан теріден пайда болмаған соң кәсіпкер тек жалымен құйрығын өткізіп жатыр. Ал қалған қоймадағы тау болып жиналған 8 мыңдай теріні лақтыруға мәжбүрміз деп отыр. Ерболат Асылбеков, Информбюро, Ақмола облысы. Түркістан облысының Кентау қаласында жаңадан берілген көп қабат үйлердегі тұрғындар жарыққа айына 30 мың теңгеге дейін төлеп отырмыз деп шағымдарын жеткізді. Айтуларынша баспанада жылу да жоқ. Соның кесірінен қақаған қыста халық бала шағасымен қоса дірдектеп тоңып отырмыз деп отыр. Бірне келдік біз, сонда 12 күн ішінде 655 киловатт жүруім мүмкін емес. Баспана кілтін облыс әкімі қолынан алып, қуаныштан бөркін аспан қатқандар көңілім су сепкендей басылып деп отыр. Тұл жетім қатарында пәтер алған Мәнсүр Әйтиев, әйелі қызы үшеуі суық бөлмеде тоңуға мәжбүрміз, өйткені жылу нашар дейді. Қалай жылтып атқанда бір комната тығылып отырмыз, басқа не істейміз? Күніне барамыз қазір мысалы. Оның үстіне келісім шартта баспананың не жалға, не несиеге рәсімделген айтылмаған деп отыр. Сондай ақ баспананың неше жылға берілгенін жайында көрсетілмеген дейді. Ал жылу жайы барлығында ұқсас. Екі бөлме осындай, мұздай, бірақ бөлмеде жатырмыз. Билік 110 пәтердің тұрғындарға жалға берілгенін айтады. Үй шығынына орай төлем айына шаршы метріне бірінде 161, екінші үйде 171 теңге деп белгіленіпті. Жекеге алу баланстық құнын өтеген сәтте, яғни 10 жыл шамасында жүзеге асуы мүмкін екен. Отбасында адам саны көбейген сайын жарық бағасы төмендейді. Тіркеуді тездету керек деді. Жылудың берілуі дұрыс, тек әр бөлмеде жекелей реттеледі. Мәселе тұрғындардың оны қоспауында дейді. Бүгінгі таңда құрылыс бөлім мамандары, яғни мердігер мамандары күнделікті жүру бар. Әр пәтерге кіріп, біреу жазат, айтады мысалы, мен мына бөлмемде жылу болмайды деп, олар барып регулировкасын жасап береді. Тұрғындар жағы баспана сапасына да шағымдарын жеткізді. Әкімдік оларға акт жасалатынын, кепіл мерзімі аясында тегін жөнделетінін айтады. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Түркістан облысы. Халық арасынан жеңімпаздарды анықтаған Energy Brands компаниясы апта сайын миллионер акциясын аяқтады. В плюсе бағдарламасы бойынша қараша 90 айларындағы 8 аптада 8 миллион теңген ойнатқан. Соңғы анықталған 2 миллионерге Energy Brands компаниясы жүлделерін табыстады. Қуанышты жағдайлардың бірі, бұл ақшаны мен өз оқуыма төлейтін едім. Ұтысқа жақындары мен туыстарыма жаңа жылға сыйлық алып беремін. Я поначалу даже не поверила, думала, может, шутка какая-то, розыгрыш. Шынымды айтсам, әлі де сен алар емеспін. Кеше компаниядан хабарласты. Ініме өзінің маған уже заказ беріп қойған сыйлығын апарып беремін. Ұтысымды енді бірінші очередь әкеме берем, өйткені мен өмірдегі ең бірінші жеңісім. Бұл миллион теңгеден ұтқан жеңімпаздардың қуаныш сәттері. Плюсе бағдарламасы бойынша Energy Brands ойнатқан миллиондарды Алматы, Астана, Қызылорда және Теміртау қаласының тұрғындары иеленді. Ал соңғы 7-ші және 8-ші миллион Астана тұрғыны Ғалия Рахымбек қызымен алматылық Бауыржан Намазбаевқа бұйырыпты. Ұтқанымды миллионер болғанымды айтып, мен сендім. Енді мінекей алдық, ойнаңыздар, ұтыңыздар, бұл негізі шындық. Жас қанаттан ұялғанбыз жақында. Кенжегім атынан. Со бірінші нәрін балкон жабатын шығармыз. Қатысыңыздар, ойнаңыздар, ұтыңыздар. Апта сайын бір миллионер шығарған ұйымдастырушылар белгілі брендтер арқылы тұтынушыларға барынша қуаныш сыйлағымыз келді дейді. Программа лояльности в плюсе. В плюсе бағдарламасы ұнатқан тауарыңызды сатып алғанда жұмсайтын ақшаңыздың бір бөлігін қайтарып алатын мүмкіндік. 2018 жылы біз 8 адамның арманын орындап миллиондарын табыстадық. Миллион теңгеге үмітті 20 мыңнан астам өтініш келіп түскен бағы жанған 8 миллионер ғана.
Бірақ RG Brands компаниясы қомақты жүлдесі бар келесі 30 акциясын ұйымдастырып жатыр. Ол үшін компания жаңалықтарына құлақ түріп жүру керек. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы. Мал ұрлығы ұрының ұсталмай жатқан туралы одай айтамыз. Барымташ біткен түгендеп, жәбір көргендердің жанайқайын жиі көтере бермеуіміз мүмкін. Бірақ бүгінгі мәселенің төркіні басқа да. Нақтылап өтейін. Алматы облысында ұры ретінде күдікке бірнеше мәрте ілінсе де, қамаққа алынса да, босатыла беретін бір адам бар екен. Әкімнің баласы. Шендінің баласына жазылған заң біздікінен басқа ма? Аққарасын ажырату үшін алыстағы ауылға арнайы барып келген Ирина Советжанқызы бүгін сөздің шыны керекте осы мәселені көтермек. Ирина, ауылдағы ағайын неге ашынып отыр? Бір емес, бірнеше ауылдың азаматын, ақсақалын, тіршілердің жолын қасқарайғанша күтуіне себепші болған олардың іштеріндегі қыжыл екен. Олар бір емес, бірнеше мәрте ұры ретінде күдікке ілінген шенеуніктің ұлынан зардап шегіп отырмыз дейді. Тыңдайық. Алматы облысында ауыл әкімінің баласы басқа заңға бағына ма? Ұстап беріп отырмыз, соның өзінде шығарып береді. Мал ұрлады деп күдіккеленген шендінің ұлына қатысты ауылдастары не дейді? Ой, әкім екен деп қорқып тұрған жоқ біз ешкім, кім қорқып тұрды? Ұлы күдіккеленген әкімнің өзі де істі болған ба? Жоқ, сізге қарсылық көрсетпеңіз. Сізге қарсылық көрсетпеңіз. Мынау сыйырдың басы. Алматы облысы Қаратал ауданы Көкпекті ауылының тұрғыны Рүстем Смағұловтың ішінде бұзауы бар. Буа сыйырының басы. Ауыл шетіне шеққарнын төлімен бірге ақтарып, бас сыйрағын осылай ит құсқа лақтырып кеткен үш ұры ұсталыпты. Бірақ ұсталған күннің ертеңінде үшеуі де босатылған. Оның бірі сол ауылда туып өскен, балалық шағы малымызды ұрлады деп шағымданған азаматтармен бірге өткен. Бұрынғы осы ауылдың кейін көрші ауылдың, яғни Ескелді ауылдық округіне ұрлық болған күннің ертеңінде тағайындалған әкім Берік Абақовтың ұлы көрінеді. Атпалдай азаматтың ісі үшін әрине әкесі жауапты болмайды. Бірақ үнемі жазасыз қала беретін ұры ұлын тайраңдатып қойған әке әкімдігінен бұрын тентегін тәрбиелеп әкелік міндетін атқарсын деген жерлестерінің жанайқайын тыңдадық. Сіздер де естіңіздер. Жолдың алыстығы өз алдына көктайғақ пен көкпектіге қасқарая бірақ жеттік. Бірақ жанайқайын журналистерге жеткізуге асыққан ауылдағы ағайын тарап кетпей бізді күткен. Өйткені шыдамымызды тауысып, төзімімізді түгескен ұры қарының жайын айтар адам таппадық дейді. Жаңа ішінде бұзауын бөлек алып тастаған, шеқарын ақтап тастағанда етін мәшінеге тиіп, сөйерде қолдарын жуып, қол бағын қол сүрген тракторға тастап кетті. Сол бәріміз ұрлап отырғанымыз бір адам. Тұрғындардың бір адам деп күдіктеніп тұрғаны өз ауылының азаматы. Яғни бұрын осы ауылдың әкімі болған, қазір Ескелді ауылдық округінің әкімі Берік Абақовтың баласы туралы айтып тұр. Дәлі бастық Ескелді ауылында әкім болыпты ғой. Оның қалай әкім болып жүрген, оның баласы ұры, ол қалай халықтың ортасында осында үгіт насихат жүреді. Тұрғындардың сөзінше шенеуніктің баласының барымташылықпен айналысып жүргеніне көп болған. Тіпті осы ұрлықтың алдындағы ісі бойынша шартты түрде 2,5 жылға сотталған. Бірақ баяғы ісіне қайта басты дейді. Тек ұрлық қолтаңбасы да қайталана беретін барымташыны неге екенін полиция қамап алып, босата салады деп ел ашынып отыр. Ой, әкім екен деп қорқып тұрған жоқ біз ешкім, кім қорқып тұрды? Жоқ, тиіссең пәле қылады ол соттайды. Бір баланы тәрбиелей алмаған адам кімге үлгі болады? Халыққа қалай, халықты қалай басқарады? Тұрғындардың сөзінше соңғы 5 жылда барымташылар 80-ге жуық ірі қараны қолды қылған көрінеді. Көкпекті ғана емес, көрші ауыл тұрғындарының да малын ұрлау тәсілі бір ұрылар тобы өптеген. Яғни ішек қарнын жайратып, бас сирағын ит құсқа қалдырып, сойып әкете береді екен. Соңғысы Рүстем Смағұловтың 2 бірдей сиыры ұрланған. Ішек қарны бәрі 2 бұзауменен ішіндегі ақтарып тастаған бәрін. Ана жерді көріп тұрсыз, бәрі қанған болып отыр. Тура осы ұрлық жасалған күні, яғни 17 қаңтар күні 3 азамат күдікті ретінде ұсталған. Бірі әкімнің баласы. Тіпті ол ұрлығын дәл сол жерде көрсетіп жүріп мойындаған. Ал 18 қаңтар күні Ескелді ауылдық округінің әкімі ретінде 3 күдіктінің бірінің әкесі тағайындалыпты. Бұл жаңалық Ескелді ауыл тұрғындарына да жақпаған сыңайлы. Я считаю, что он как аким, он должен, наверное, отказаться. Раз такая ситуация, что... Мына бейне кадрларды да бізге көкпектіліктер жіберді. Мұнда ұлы ұры ретінде күдіккілінген әкімнің бұрынғы мемлекеттік қызметінде жүріп, ішімдік ішіп рөлге отырғанын айғақтайды дейді олар. Никак документ берілсе,
По-хорошему. Хорошо? Очень. Осы видеоға қатысты және баласының ісіне қатысты Берік Абақовтың өзінен сұрағымыз келген. Бірақ судай жаңа әкімді орнынан таба алмадық. Сондықтан сауалымызды Алматы облыстық әкімдігінің баспасөз қызметіне қойдық. Мас күйінде көлік айдауы оның барлығы мемлекет қызмет агенттігі тарапынан, сонымен қатарына әдеп жөніндегі кеңестің тарапынан барлық қаралады. Ауылдық округ әкімдерін мәслихат депутаттары сайлайды. Әрине ол біздің құзырымызға кірмейді, оларды сайлау тағайындау. Бірақ олар бізге бағынышты. Ал ұрлық дерегіне қатысты Алматы облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінен мынадай жауап алдық. Үш күдіктінің екеуі бұған дейін тәртіптік қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қазіргі таңда тергеу барысында үш күдікті қамаққа алынған. Дегенмен Қаратал аудандық прокурорының қаулысына сәйкес қазіргі таңда қамақтан босатылды. Әлеуметтік желідегі Қаратал аудандық әкімінің парақшасында аудан әкімі Ескелді ауылдық округіне тағайындалған жаңа әкімді таныстырыпты. 2019 жылдың 18 қаңтары күні аудандық мәслихат депутаттарының қолдауымен ауыл әкімін тағайындап, ауыл тұрғындарына Абақов Берікті таныстырдым делінген. Бірақ сол күннен кейін араға 5 күн салып, біз ауыл тұрғындарымен тілдесіп, Алматыға қайтқан күні судай жаңа әкім жұмысынан кетіпті. Сол күні Қаратал аудандық баспасөз қызметіне хабарласқанымызда, балам ұры деп қалай сұхбат беремін деп, бізбен тілдескісі келмеген. Түсқайта арызын жазып, өз еркімен жұмысынан кетіпті. Қайталап айтамыз, баласының қылмысы үшін әкесі жауапты емес. Біз тек елдің естірте алмай жүрген жанай қайын жеткіздік. Бүгінгі айтпағым осы. Ерғанат. Рахмет, Ирина. Есемідегі ақпараттар легімен таныстырған әріптестер Мирина Советжанқызы және Наталья Райм, Ерғанат Көбжасар. Көбжасайық, сау болыңыздар. Это были события четверга. Приятного вечера. Аман болыңыздар.